Ассаламу алейкум достым, кереметтей, Нұр арнасына қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен сіздің қолыңыздағы смартфон жайлы сіз білмеген, көп адамдар біле бермейтін 11 фактіні қарастыратын боламыз. Ол фактілерді сіздің смартфоныңыз жайлы керемет фактілерді сіз біліп жүруге тиіссіз. Тезірек бастайық. Бірінші бізде қарастыратын факт көбінесе адамдар смартфон сатып алу барысында оның ішіндегі роботтың дауысы қыздың дауысы болуы. Сол кезде бірінші сұрақ келеді, неге барлық смартфондарда қыздың дауысы орнатылған деп. Авто дауыстарды тыңдау барысында Google болсын, Siri болсын, неге қыздың дауысын қояды. Бұл жерде әрбір әрі компания жиналып, өзінің жаңағы қолданушылардың арасында сараптама өткізеді. Барлық адамдарға бір тест жауап ретінде қыз бен ұлдың дауысын ұсынады. Көп адамдар таңдау барысында көп адамдар сол қыздың дауысын жағымды дауыс деп есептеген. Барлық структуралар бойынша өйткені қыздың дауысы тыңдауға бір жеңіл және түсінікті болғандықтан көп адамдар қыздың дауысын таңдаған. Қазіргі таңда көп смартфондарда қыздың дауысынан бір әйел адамның дауысын көп естейміз, ер адамдікіне қарағанда. Бірақ қазірде шығып жатқан телефондардың ішінде кездестіруге болады, нейтральный дыбыс дейді, не ер адамдық емес, не әйел адамдық емес, ортасындағы дыбыс. Екеуіне де ұқсайды, бірақ нейтральный. Сондай дыбыстарды көбінесе қазіргі смартфондарға қояды. Ол өйткен сіздің бір жұмыстарыңыздан қалдырмас үшін бір дауыс бір андай көңілге тиетіндей дауыстар қалдырмас үшін нейтральный дыбыстарды ойлап тапқан. Сондықтан қазіргі смартфондарды сіздің құлағыңызға жағымды естілу үшін нейтральный дыбыс немесе көбінесе әйелдің дыбыстарын қолданады екен. Сонда не? Ер адамның дауысы жағымсыз ба не? Мен дауысым жағымсыз ба? Ай, оны ойламай қой жай. Келесіне көшейік. Екінші бізде факт, бұл жерде қарайтын фактымыз вибрация. Смартфонда вибрация қалай ойнайды? Қазіргі смартфондарға қарап отыратын болсақ, вибрацияны қалтаға салып қойсаңыз, вибрация арқылы сіз смартфонға біреу звондап жатқанын білетін боласыз. Вибрация негізі оның ішінде сіңке сиыш сияқты немесе монета сияқты кішкентай модуль орналасқан. Вибрация ойнаған кезде оның импульстық магнит келеді де, мотордың басы айналады. Сол мотордың басы айналуы арқылы сіздің смартфоныңызға вибрация пайда болады. Ал сол ең бірінші алғашқы вибрациялық моторды Италия елінде электронды тіс щеткасына қолданған екен жаңағы вибрацияны. Ал келе-келе сол вибрацияны телефонның ішіне де енгізген екен. Үшінші бізде факт, смартфон дауысты қалай анықтайды. Қазір барлығымыз білеміз, дауыстан ақ смартфон сізге керек затыңызды ашып береді, кезегіңіз адамның қандай екенін сізге біліп береді, дауыс бір сөйлесеңіз болды, адамдар смартфон сізге керек затыңызды шығарып береді. Бұл жерде сұрақ пайда болады. Смартфон дауысты қалай анықтайды? Кейбір адамдар сізге айтуы мүмкін, смартфонның құлағы бар деп. Ол сөзге сенбеңіз. Смартфонның құлағы жоқ. Ол сіз айтып жатқан дауыстарды, оның ішінде чип орналасқан, сол чип дауыстарды қабылдайды. Тек қана адамдардың машинаның дауысын, даланың дауысын, желдің дауысын қабылдамайды, тек қана адамның дауысына настрой жасалған. Адамның дауысын қабылдайды да, дауысты ол өзінің цифрлық колебанияға айналдырады, өзінің тіліне айналдырады бір сөзбен. Әрбір сіздің әрпіңізді, әрбір сіздің дыбысыңыздың барлығын өзінің тіліне ауыстырып, сізге жаңағы ответ қайтарып, айналдырып, сізге сіздің тіліңізде жауап беретін болады. Цифрлық колебания орнатылып, сізге жауап беретін болады. Қазіргі смартфондар кез келген тілде сөйлей алады. Сондықтан қазіргі смартфондар сіздің дауысыңызды тез таниды, өйткені сол дауысқа ғана олар настрой жасалған. Төртінші бізде факт, телефоныңызды 100% зарядкаға қоймаңыз. Біз телефон зарядкаға қою барысында қыстырамыз да сол жерде ұмытып кетеміз. Олай істеудің қажеті жоқ. Сіздің қазір жасап жатқан смартфоныңызға нақты керек заттар ол сіздің смартфоныңызды 40-тан төменге түсірмей және 80 мен 40 аралық пайыз аралығында ұстап тұру сізге жеткілікті. Және сіздің смартфоныңыз осылай істесеңіз, сіздің смартфоныңыз көпке шыдайтын болады. Өйткені қазір шығып жатқан, жаңадан шығып жатқан смартфондардың литий батарейкалары болғандықтан қазіргі смартфондарды сіз
үнемі 100% зарядкаға қоя беретін болсаңыз, оның сыйымдылығы азая береді. Сол себепті сіздің смартфоныңыз бір 3 ай, 4 айдан кейін көпке шыдамайтын болып қалады. Ал егер сіз көпке шыдатқыңыз келсе, көпке шейін бір 40%-дан төменге түсірмей, 80%-дан жоғары көтермесеңіз болды. Қазіргі смартфондарды күніне 100 рет зарядкаға қойсаңыз да қоя беруге болады. Олардың программада ондай көп зарядкаға қоя берсе құртылады дегені жоқ. Ол жақта барлығы сыйымдылыққа байланысты. Ал сыйымдылықты сіз 10-40-тан төмен түсіріп тастап, 10-ға шейін отырғызып тастайтын, өлтіріп тастайтын болсаңыз, сіздің сыйымдылығыңыз азаяды. 100-ге көтеріп тастайтын болсаңыз, 100 күнде 100-ге көтере беретін болсаңыз, сіздің сыйымдылығыңыз азаяды. Бірақ әлбетте, айына 1 рет болсын 0-ге отырғызып тастап, 100-ге көтерген жөн. Айына 1 рет болсын, күніне 100 рет емес, айына 1 рет көтеріп тұрған дұрыс. Достар, осы видеоның арасында сіздерге айтарым, міндетті түрде біздің каналға жазылып, подписаться деген кнопканы басуды ұмытпаңыздар. Осы арқылы сіздер жаңадан шығып жатқан біздің видеоларды бірінші көретін боласыздар. Барлықтарыңызға рахмет. Қазір ұстап жүрген смартфондар көзге зияны бар ма? Иә, ол жақта барлық пикселдері жанып тұрып, қандай жарық берген нәрсе көзге зияны бар. Біз әр смартфонды ұстау барысында өзіміздің менион деген гормонымызды өлтіріп тастап, өзіміздің ұйықтау процесімізді азайтатын боламыз. Өздеріңіз қолдан байқаған шығарсыздар, смартфонды ұстау барысында біздің лентаны листат ету барысында біздің ұйқымыз қашып кетеді, өйткені жаңағы көз арқылы біздің көк түсімізді өлтіріп тастайды. Сонда біздің ұйқымыз келмейді, барлық процесіміз жаңағы смартфонға кіріп кетеміз. Ал егер сіз смартфонды қойып бір тынышталып ұйықтасаңыз, сіз міндетті түрде ұйықтайсыз. Ал егер сіз қолыңызда смартфон, сіз және соған қарап жататын болсаңыз, сіздің ұйқыңыз жаңағы ұйқы гормоны жоғалып бітіп, жаңағы смартфон сол гормоны жеп тастайды, сосын сіз сонымен түнімен отыратын боласыз. Бұл негізі ең жаман әдет, сонда ұйықтайтын кезде міндетті түрде смартфонды алысқа қойып ұйықтаңыз. Сол кезде сіздің ойыңыз бөлінбейтін болады. Телефонның экраны смартфонды жайбарақат, смартфонның батарейкасын жайбарақат жей ма? Бұл бізде 6-шы факт. Көп адамдар қояды, смартфонның экраны қосылып тұрса, бұл батарейканы жей ма дейді. Қазіргі таңда өздеріңіз білесіздер, барлық дисплейлер AMOLED, OLED дисплей шығып жатқандықтан, олардың барлығының бір бағыты телефонның батарейкасын көпке үнемдеу, яғни смартфон көп тоқ берген сайын өзінің зарядын көп жоғалтады. Сондықтан жаңағы AMOLED, OLED дисплейлері өздеріңіз смартфондар қазір көріп жүрген шығарсыздар, сол дисплейлері бар смартфон алатын болсаңыздар, сіздің батарейкаңыз көпке шыдайтын болады. Өйткені олар көбінесе жаңағы бүкіл энергияны қысып өзіне ұстап тұрады. Бірақ бұл жерде сіздерге тағы бір лайфхак қосымша. Егер де сіздер үнемдегілеріңіз келсе, барлық обои фондарыңызға қап-қара фон қойып қойыңыздар. Пикселдерге қара түс беретін болсаңыздар, пикселдер өшіп тұрады. Сол арқылы сіздің батарейкаңыз көпке шыдайтын болады. Ал егер де сіздер пикселіңіз жанып тұратын болса, көк, ақ түс, түрлі түсті бір жарық түстер қойып қоятын болсаңыздар, сіздің смартфоныңыз әр пиксель ойнап тұрып, процесс қызу барысында сіздің бір зарядыңыз жоғалады, батарейкаңыз сонымен қоса азаяды. Ал егер де қара түс қойып қойсаңыз, сіздің смартфоныңыздың батарейкасы көпке шыдайтын болады. 7-ші факт, бұл жерде біздің қазір ұстап жүрген смартфондарыңызды самолетта неге қолдануға болмайды? Бұл енді кішкене ойланатын жағдай, бұның өйткені нақты жауабы жоқ. Бұрынғы келе жатқаннан айтып келе жатқан адамдардың бір жауабы ол жаңағы самолеттің ішінде, самолеттің бортында орналасқан электроникалар бар ғой, жаңағы самолет жүргізуші бит-бит бұрайтын неше түрлі электроникаларға біздің смартфонымыздың радиотолқындары зақымын тигізеді екен. Ол біздің қауіпсіздігіміз үшін қазіргі смартфондарда самолет деген функция болғандықтан полет деген қосып самолетқа кірген кезде самолет полет деген режимді қосып қоясыздар болды. Ал бұрынғы смартфондарда ондай функция болмағандықтан кімнің смартфоны бар, олар смартфондарын тастап кетуге мәжбүр болған, немесе смартфонсыз адамдарды смартфонмен адамдарды самолетқа кіргізбеген екен. Сондықтан қазіргі таңда біз смартфонмен самолетқа кіріп жүргеніміздің арқасы жаңағы самолет полет деген режимнің бар болғанынан екен. Иә, ондай жағдайлар жаңағы самолет біреу радио толқын жаңағы телефонның радио толқыны жаңағы борттағы электроникаларға зақымын тигізді деген жағдайлар болмаса да, біздің және де сіздердің осы елдің қауіпсіздігі үшін осылай ойлап табылған нәрсе екен. 8-ші, тағы бір қызықты факт, телефон жарылуы мүмкін бе? Иә, телефон жарылуы мүмкін, сондықтан
Абайла, достым, телефонның жарылған кезде телефонның өзі жарылмай, телефонның артындағы литийнің жаңағы біз айтып кеткен батарейкасы жарылады. Ал оны жарылтпас үшін сізге батарейкасын ауыстыру барысында батарейка істемей қалып, батарейкасын ауыстыру барысында оригинал немесе қымбат батарейкалар салу, оны міндетті түрде тексеріп алу, оригинал ма, оригинал емес пе, және де смартфонды зарядкаға қою барысында оригинал зарядкаға қою, яғни қымбат зарядка алу. Не болса да смартфонға зарядка алу барысында қатты ойланбай арзан смарт, арзан зарядка алып жүрмеңіздер. Ол жерде ойланудың қажеті жоқ. Бірден қымбат және жақсы сапалы зарядка алған дұрыс. Өйткені сіз ертең сол смартфон қолыңызда ұстап жүріп, Құдай сақтасын, жарылып кетуі мүмкін. Оның барлығы сапасыз батарейкалардан, сапасыз зарядтағыштардан болып жатыр. Сондықтан, смартфон жарылуы мүмкін. 9-шы факт, хакерлардан қалай сақтанамыз. Қазір сіз тауып жүрген смартфоныңыз болса, керек емес, сіз білмейтін ашық тұрған Wi-Fi-ларға кірудің қажеті жоқ. Бургерларға баратын болсаңыздар, ол жерге кіре беріңіз, бірақ үйде отырып бір түсініксіз Wi-Fi-ларды көріп қалатын болсаңыздар, оларға кірудің қажеті жоқ. Сонымен қоса Bluetooth-ды қосып қою барысында Bluetooth-ды негізі керек кезде ғана қосыңыз. Bluetooth кейбір кезде кейбір адамдардың смартфондарын көрген Bluetooth үнемі қосылып тұрады. Bluetooth-дың ең бір жаман сіздің батарейкаңыз дейді, және сіздің хакерға бірде бір сіздің соткаңызды бір зламат етуге бір жолын ашып бересіз. Сондықтан Bluetooth қосу барысында абай болыңыз, және міндетті түрде қарап отырыңыз, Bluetooth өшіріп тұр ма, қосылып тұр ма. Керек кезде ғана қосып, керек емес кезде өшіріп тастаңыз. Сіздің почтаңызға келе беретін неше түрлі сайттарға кір, мынаны басып көр, 100 мың теңге береміз деген сайттарға, болмайтын сайттарға кіріп, разрешение баса беруді қойыңыз. Өйткені сіз разрешение берген сайын сіздің смартфоныңызға, пароліңізге, карточкаңыздың барлығына доступ ашып бересіз хакерге. Сол арқылы сіздің хакер смартфоныңызға кіріп, сіздің картаңыздағы ақшалардың бәрін алып тастауы мүмкін. Сіз ертең отырасыз түксіз, түксіз, түксіз. Ал енді бізде достар, 10-шы факт, сіздің смартфоныңыз зарядкаға қойған кезде чехолын алып тастау қажет. Неге дейсіздер? Қазіргі смартфондарда чехолды жеке сатып алғандықтан көп чехол өндіруші зауыттар сіздің смартфоныңыздың ауа өткізгіштігін төмендететін чехолдар ойлап табады. Сол арқылы зарядкаға қойған кезде сіздің смартфоныңыз қызып кетуі мүмкін. Сонымен қоса қызғаннан кейін процессоріне ауырлық тиіп, жарылып кетуі мүмкін. Фактілер өте көп, неше түрлі. Сондықтан чехолын алып тастап зарядкаға қойыңыз. Чехолды зарядкаға қою керек деген нәрсе, егер де сіз коробкасынан өндіруші сізге арнайы сол смартфонға деген чехол беретін болса, сол смартфонмен, сол чехолмен ғана, қапшықпен ғана зарядкаға қойған дұрыс. Өйткені ол өндіруші сізге өзі ұсынып тұр. Сондықтан енді сіз ойлаймын, чехолды даладан бір түсініксіз бір бутиктан сатып алатын болсаңыз, міндетті түрде чехолын шешіп тастап зарядкаға қойыңыз. Ол сіздің келешекте смартфоныңыздың жұмыс істеуіне бір әсерін тигізеді. 11-ші факт, соңғы факт, сіздің смартфоныңыздың су өткізбейтіндігін қалай анықтаймыз? Сіздің смартфоныңыз су өткізе ма, өткізбей ма? Бұл жерде техникалық сипаттамаларына жүгінетін болса, қарапайым тілде IP деген бар, IP стандарт. Ол сол жаңағы су өткізбейтін водонепроницаемый бір узелға жауап беретін сол IP стандарт. IP стандарт көп болған сайын сіздің смартфоныңыз жаңағы суға өте төзімді. Қазір шығып жатқан айфондардың соңғы моделінің IP стандарты 69. Екі санға бөлінеді, жаңағы 6 деген бөлек назначение, 69 деген, 6 деген бөлек назначение, 9 деген бөлек назначение. Яғни бірден 9-ға шейін шкала бойынша есептелінеді. Барлығы 99 IP болса, ондай смартфондар әлі жоқ, келешекте болуы мүмкін, оны 100% сіз смартфонды қолдана аласыз. Телефонына қаншама төмендікте түссеңіз де, әрбір техникалық сипаттамаларды қарау барысында IP стандартында қарауды ұмытпаңыздар. Достар, осы видео сіздерге ұнады деген ойдамын. Осындай видеолар көп шықсын десеңіздер, видеоға лайк басып, комментария қалдырып кетіңіздер. Өз ойларыңыз, сіздер смартфон жайлы қандай фактілер білесіздер, достарыңызға жіберіп, осы видео бір керек деген адамдарға осы видеомен бөлісіп кетіңіздер. Аяғына шейін көргеніңе рахмет достым, келесі кездескенше сау бол достым.